сәлеметсіздерме? Бүгін мен сіздерге кері байланысқа байланысты Padlet тақтасын ұсынамын. Padlet тақтасы бізге жалпы кері байланыс алу үшін өте керемет платформаның бірі болып табылады. Себебі бұл жерде өзіңіз жақсы және көбірек кері байланыс ала аласыз. Ол үшін сіздер бірінші өздеріңіздің Google аккаунттарыңыз арқылы Google-ға padlet.com деп сайтына кіріп, содан кейін өздеріңіздің Google аккаунттарыңызбен тіркелесіздер. Тіркеліп болғаннан кейін сіздерге осындай бет ашылады. Содан кейін сіздер создать доску Padlet дегенді басасыздар. Содан кейін пустая доска деп өздеріңіздің кері байланыстарыңызға доскаларыңызды ашасыздар. Осылай ашқаннан кейін сіздер осы жерге өздеріңіздің Padlet тақталарыңыздың атауын қоюға болады. Мысалға, бүгінгі сабақ бойынша бүгін сабаққа кері байланыс жазыңыз. Уақыттарыңызды үнемдеп, жылдам оқушылардан байланыс ала қоясыздар. Яғни осылай жаза қоясыздар. Содан кейін мына жерде поделицаны басасыз. Басқаннан кейін сіздерге яғни осы ссылкасын алуға болады, немесе QR кодын алуға болады. Ссылкасын алып оқушыларға жібере қойсаңыздар болады. Яғни оқушылар осы жерде немесе QR кодын алып оқушыларға экранға шығара қойсаңыздар, осы QR код арқылы оқушылар кіреді да сіздерге кері байланысын жазатын болады. Мысалға, осы QR кодпен мен кіріп көрейін сіздерге. Содан кейін кері байланыс жазамыз. Кері байланыс бірден Padlet тақтасына шығатын болады. Яғни сіз осы жерден оқи аласыз оқушылардың жазған пікірін. Мысалға, мен кері байланыс жазатын болсам, қосуды басып, осы жерге бүгінгі сабақ бойынша жазамын. Бүгінгі сабақ маған ұнады деп жазайын. Болды, сөйтіп жібереміз. Содан кейін біз мына жерден көреміз. Яғни сіз обновить етіп жіберейік. Бүгінгі сабақ маған ұнады деп шықты. Яғни осылай сіздер бірден бүгінгі сабаққа байланысты оқушылардың кері байланысын ала аласыздар. Қандай да бір сұрақтар болса да осы жерге жазуға болады. Бұл да кез келген пәнге кері байланыс алу кезінде өте қолайлы платформаның бірі болып саналады. Назарларыңызға рахмет.